Бекер әуе компаниясы ұшақтарының жағдайы көңіл көншітпейді ескі көліктерін жөндейтін қосалқы бөлшек сатып алуға жағдайлар жоқ Осында кемшіліктерді тізіп шыққан Азаматтығы авиация комитеті Бекердің ұшу сертификатын белгісіз мерзімге кері қайтар алды тексеру есебі бек бір ұшақтың құрамдас бөліктерін басқа ұшаққа орнату процесін үнемі қолданатындығын көрсетті сондай ақ бұл бек акционерлік қоғамның қаржыландырудың жеткіліксіздігінен немесе ескі ұшақтар үшін қосалқы бөлшектерді алудың қиындығынан қосалқы бөлшектерді алуға шамасы жетпейтінін көрсетті сонымен бірге ұшу мерзімдері мен циклдарын көрсетіп отыратын белгілерді алып тастаған сондай ақ барлық ұшақтарға қолданылатын жүк бөліктеріндегі өртке қарсы қорғаныстың құтқару кеудешелерінің жетіспеушілігі сияқты көптеген басқа да заң бар апат болған күні де экипаж ұшуға дайындық барысында ұшақты толық қарамағаны да анықталған яғни мұз қатуға қарсы сұйықтықпен өңделмеген еліміздің азаматтық авиация басшылығының тізіп шыққан осы және өзге де кемшіліктері енді алтай ішінде жөнделуі тиіс қазіргі уақытта бекер акционерлік қоғамы қызметін тексеру жалғасып жатыр ол аяқталғаннан кейін әуе компаниясы он күн ішінде әкімшілікке барлық заңбұзушылықтарды жою жөніндегі шаралар жоспарын ұсынуы тиіс егер заңбұзушылықтар алта алты ай ішінде жойылмаса пайдаланушы сертификаты мен ұшуға жарамдылық сертификаттары кері қайтарып алынады бұл әрекеттер аяқталғанша сертификаттардың әрекеті белгісіз мерзімге дейін тоқтатылады